Аккент ықшам ауданында баспаналарынан күштеп шығарылған тұрғындардың ісіне қатысты жаңа деректер белгілі болды. Аталмыш тұрғын үй кешені заңгерлерінің айтуынша, өткен аптада пәтерлерінен қуылған тұрғындардың басында өзге де мүліктері бар екен. Соның арқасында тіпті кейбірі пәтерлерін жалға беріп қойғандымыз. Дегенмен тұрғындар Аккенттегі пәтер олардың жалғыз бассауғалайтын панасы екенін, әрі қазіргі кезде жаңа баспана іздестіріп жүргендерін айтты. Заңгерлер сөзінше, борышкерлер пәтер құнының 2%-нан 20%-на дейін ғана өтеген. Елукенова Алия Қаратаевнаның мәселесіне келсек, оның Астанада пәтері бар, және Бердееваның да Алматы қаласында пәтері бар екендігі анықталды. Сондай-ақ Сабурованың да атында Алматыда жылжымайтын мүлігі бар екендігі белгілі болды. Барлығының атында автокөліктер де тіркелген. Біз 3 жыл бойы олардың жағдайына қарап келдік. Олар өтініштерін жазып, осынша мерзімде төлем жасаймыз деп жазды, бірақ төлеген ақшалары мардымсыз. Тұрғындар осы уақытқа шейін пәтер ақысын өздерін Айтхаузинг компаниясының өкіліміз деп таныстырған адамдарға төлеп келгенін заңгерлерге айтқан. Қазір бұл іске қатысты күдіктілердің үстінен сот тергеу амалдары жүргізілуде. Тұрғындар ай сайын пәтер ақысын төледік дейді. Жарайды, ендеше бізге төлем құжаттарын көрсетіңіз дедік. Бірақ қолдарында еш қағаздар жоқ. Бұған осы Ақкент аумағында біздің үш кеңсеміз, яғни сату бөліміміз бен басқарушы мекемеміздің барын біле тұра, олардың біреуі де кеңсемізге бас сұғып, біздің төлеген ақшамыз түсті ме, мен төлем жасадым деп айтқан емес. Заңгерлер атап өткендей, тұрғындар пәтер ақысын бөліп төлеу мерзімін 10 жылға ұзартуды сұрапты. Бірақ компания онсыз да банк алдында қарызға белшемізден батып отырмыз дейді. Ақкенттегі пәтерлерінің ақысын төлемеген тағы 70 отбасына қатысты үйлерін босату туралы сот шешімі бар екен. Десе де компания өкілдері борышкерлер тұрғын үй құнының 50% төлесе, бір мәмілеге келуге дайын екендерін жеткізді. Егер борышкердің ісі сотта қаралу сатысында жатса, бірақ ол сол кезде амалын тауып, қарызының 50% төлесе, біз өзіміздің арыз шағымымызды қайтарып аламыз. Тіпті оны пәтерден шығару туралы сот шешімі шығып, іс орындауға жіберілсе де, біз келісімге келе аламыз. Ақкент ықшамауданындағы берешегі бар тұрғындардың қарызы 1 миллиард 200 миллион теңгеге жетіпті. Мұнда пәтерлерді бас аяғы 3000 адам бөліп төлеуге алған. Айдана Мейрамбайқызы, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.